Сәлем қыз-келіншектер. Бүгін мен сіздерге үй жағдайында жөтелден қалай құтылуға болатыны жайлы айтпақшымын. Ол үшін бізге ыстық стакан сүтке бір жұмыртқаның сарысы, бір шай қасық 3-тен 1-нен ас содасын салу керек, және бір шай қасық сары май, бір шай қасық бал қосып, жақсылап араластырып ішіп аламыз. Түнде жатар уақытта ішіп жатамыз. Таңда тұрған кезде өзіңіз жөтелді байқайсыз. Мына жерде тамақтағы қақырықтардың барлығын түсіріп, терлетіп, сіздерді жақсы нәтиже көрсетеді. Егер осындай пайдалы ақпараттарды білгіңіз келсе, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріп отырыңыздар.